Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқынбаева. Әуелі күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандылық ана балабақшаға жіберген ұлын ауруханадан алып кеткен. Аққалаттылар 4 жасар Нұрәділ Дәурен белгісіз затпен астыңғы ернін жарып алғанын айтады. Аймағымыздың үздік педагогтарына облыс әкімінің сыйлығы табысталды. Қарағанды облысының кәсіпкерлері Астана қаласында 556 тоннадан астам тауарын саудалады. Қарағандылық ана балабақшаға жіберген ұлын ауруханадан алып кеткен. Аққалаттылар 4 жасар Нұрәділ Дәурен белгісіз затпен астыңғы ернін жарып алғанын айтады. Жарақатының ауырлығы сонша тіпті бүлдіршін тамақ шалмайтындай халде. Мектепке дейінгі мекемедегілер баланың орындықтан құлап қалғанын айтады. Бірақ бүлдіршіннің анасы бұған көнгісі жоқ, өйткені басқасын айтпағанда мектепке дейінгі мекемедегілер қансыраған балаға жедел жәрдем қызметінде шақыртпаған көрінеді. Амай отыр ғой, осы жағдайды не болғанын түсіндіріп айтпай отыр. Және де кешірім мүлде сұраған жоқ. 4 жасар Нұрәділ Дәурен жіңішке түтікшемен тамақтанып жүр, өйткені балабақшаға сапсау кетіп астыңғы ернін жарақаттап келген балаға жақында ота жасалған. Мектепке дейінгі мекемеде не болғанын Әйгерім Төлеуова 3 күннен бері біле алмай отырмын деп қапалы. Анығы, бет аузы қансыраған күйде 1 сағат бойы жүрген баласына тәрбиешілер жедел жәрдемде шақырмаған екен. Неге жедел жәрдем шақыртпадыңыз деп сұрадым. Маған жарақаты ауыр емес деп жауап берді. Өзіңіз келіңіз де балыңызды алып кетіңіз деді. Дауға қалған Алмагүл балабақша басшылығы Нұрәділдің орындықтан құлап қалғанын айтады. Тіпті сөздерін дәлелдейтін бейне жазба да бар екен. Ал ерні қатты жараланбаған соң жедел жәрдем шақыруға негіз таппадық деп отыр. Мектепке дейінгі мекемедегілер сол күні Нұрәділдің көзден таса болғанын байқамай қалдық дейді. Сол уақытта қасқағым сәтте бала жарақаттанып, ерінің ішкі жағын жарақаттап алды, астыңғы жағын. Содан кейін Жайнагүл апай топқа келіп, жаңағы логопед мұғалім көріп, жаңағы баланың жарақаттанғанын, оны медпунктқа апарды. Бірақ Әйгерім Төлеуова бейне бақылау камерасындағы жазбаға түскен бала ұлыма ұқсамайды дейді. Оның үстіне видеодағы сағат оқиға болған уақытпен сәйкес келмейді айтуынша. Сондықтан мәселенің анығына жету үшін бірден прокуратураға арыздануға бекініп отыр. Өйткені полиция бөліміндегілер қылмыс құрамының жоқтығынан іс қозғамаған. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Білімнің бастау саналатын көз мезгілінде келетін тағы бір ерекше әдемі мерекелердің бірі ұстаздар күні. Осыған орай аймағымыздың үздік педагогтарына облыс әкімінің сыйлығы табысталды. Кәсіп озаттарын марапаттау шарасы жылда дәстүрлі түрде өткізіледі. Биылғы жылы аталмыш сыйлық білім саласының 21 қызметкеріне тапсырылды. Қарағанды облыс әкімінің қолдауымен өткізілген шарада шәкірттерін ізгілікке тәрбиелеп, білім нәрімен сусындатқан үздік ұстаздар марапатталды. Жиынға арнайы қатысқан аймақ басшысының орынбасары Жандос Әбішев мұғалімдер қауымын кәсіби мерекелермен құттықтады. Жандос Ақылсерікұлы білім беру мемлекеттік саясаттың басым бағыттарының бірі екендігін атап өтті. Сондай-ақ билік өкілінің сөзінше ұстаздар қауымының қоғамдалар орны да ерекше. Мемлекет басшымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан халқына жыл сайынғы жолдауын арнады. Жолдау еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуының өзекті мәселелеріне және қазақстандықтардың әл ауқатын одан әрі жақсартуға бағытталған. Елбасы бүгінгі жолдауында білім саласына, оның ішінде мұғалімдердің қауымының мәртебесін көтеру мәселесіне айрықша тоқталғанына баршаңызға мәлім. Бұл сіздерге деген аса зор құрмет деп білемін. Құрметті ұстаздар, облыс әкімінің атынан сіздерді ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Биылғы жылы облыс әкімінің сыйлығы 21 ұстазға табысталды. Негізгі сыйлықтың көлемі 500 000 теңгені құрады. Ол білім саласының 13 қызметкеріне берілді.
Ал білімді дамытуда зор лес қосқан үшін номинациясы бойынша басты сыйлық 1 миллион теңге үздік 8 ұстазға берілді. Аталмыш марапатқа ие болғандардың бірі Егішев Бекежан. Бекежан Қабиденұлы білім саласында жүргеніне 20 жылдай уақыт болған. Өзінің саналы ғұмырының 20 жылын толығымен педагогикалық еңбекке арнаған ол мұғалімнен бастап басшылық қызметіне дейін көтерілген. Бүгінгі таңда Егішев Бекежан мырза Абай көпсалалы колледжінің директоры. Өз сөзінде сыйлық иегері ұстаз болғанына өкінбеймін дейді. Мереке қарсаңында марапатқа ие болғаныма қатты қуаныштымын. Білім саласындағы еңбегімізді осылай ескеріп, сыйлық табыстап жатқан үшін облыс басшылығына алғыс білдіремін. Сондай-ақ барлық әріптестерімді шын жүректен мерекемен құттықтаймын. Ұрпақ қамын ойлап, ұлт мерейін пайдадан артық көрген ұстаз ұққан адам үшін мәртебелі маман. Өткізілген шарада әдемі теңеумен тілектер айтылып, әндер шырқалды. Мұғалімдерді арнайы құттықтауға келген Қарақат Абилдина және де Қарағанды қаласының концерттік бірлестігінің өнерпаздары кештің көркін одан әрі қыздыра түсті. Айдар Дәуренұлы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының жолдауы жаңа жаңғыру жолы. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде мемлекет басшысының қазақстандықтардың әл ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты жолдауын талқылау мақсатында жиын өтті. Кездесуде елбасы үндеуінің басты бағыттары түсіндіріліп, жастарға жүктелген міндеттер жайлы сөз қозғалды. Елбасымыздың халыққа жыл сайынғы жолдауы бізді мемлекеттігіміздің жаңа мазмұны болып қалыптасты. Әр жолдау Қазақстанды дамытуға арналған қадамның қозғаушы күші. Бұл шараға жиналудағы негізгі мақсат студенттерге оның басым бағыттарын түсіндіріп, патриоттық, отанға деген сүйіспеншілік сезімдерін ояту. Қарағанды облысының жастар саясат мәселелері жөніндегі басқармасы, жастар ресурстық орталығы және басқа қоғамдық бірлестіктер болып, 2019 жылға өзіміздің жүзеге асыратын жобаларымыздың маңыздылығын да, мәнін де және көлемін де кешенді түрде қарастырып айқындайтын боламыз. Елбасымыз жолдауда жастарды тілге тиек етіп, оларды қолдау керектігін сөз еткен болатын. Қоғамның даму үдерісін ілгерілетудің жетекші күші жастар. Сондықтан келер жыл Қазақстан жастарының жылы деп жарияланды. Шаһар студенттері де өз сөздерінде жүктелген міндеттерге жауапкершілікпен қарап, артқан сенімді ақтайтындықтарын айтты. Қазақстанның болашағы біздің қолымызда болып келеді. Жастар әрбір саласында жұмыс істеп, Қазақстанды көркейтсе, біз өзіміздің көздеген мақсатымыз, яғни дамыған 30 елдің мемлекеттің қатарына қосыла аламыз. Кездесуге жиналған студенттер ортаға тасталған ой-пікірлерді барынталарымен тыңдап, толғандырып жүрген сұрақтарын қойды. Сондай-ақ дәстүрлі жолдаудың негізінде өңіріміздің жастар ресурстық орталығында көптеген жобалар қолға алынатындығы айтылды. Және орталық басшысы белсенді жастарды бірлесіп жұмыс істеуге шақырды. Әсем Қажыбек, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының кәсіпкерлері Астана қаласында 556 тоннадан астам тауарын саудалады. Елордада аймағымыздың ауыл шаруашылық өнімін өндірушілердің қатысуымен жәрменке болды. Аталмыш шара Астана қаласының 20 жылдығына орай 6-7 қазан күндері өткізілді. Жәрменкеге Қарқаралы ауданы Қасымаван жол ауылынан Қадырхан шаруа қожалығының жетекшісі Сейілхан Баймағамбетов келген. Сейілхан 300 келі шамасында 15 бас қой әкеліпті. Бір келі қойдың етін 1250 теңгеден сатты. Мындағы баға да тиімді, халыққа бізге де тиімді. Жылда осылай өткізіп тұрамыз. Қой етін, сиыр етін, жылқы етін халықтар ырза, бізде ырзамыз. Мен 15 бас қой әкелгем. Қаншасы қалды? 8-і ғана қалды қазір мен. Бір сағаттың ішінде. Азық түлік сапасы белгіленген талапқа сай арнай сараптамадан өткізілген. Тауар құны нарық бағасынан 15-20% арзан. Шараға 9 аудан 4 қала қатысты. Биыл Қарағанды облысының жәрмеңкесі Астана қаласында екінші рет өткізіліп отыр. Астана тұрғындары да қысқа азық түлігін жәрмеңкеден жинап алатынын айтады. Бағаларға өткен дегенден бары арзан. 1350, өткен жолы жылқы еті 1800-ге дейін барып кетті.
қай облыс екен білмеймін, бір облыстан. А бұлай қарай жаңын, 1500, 1600, сердің еті 1350. Соны ат терлетіп, Қызылордадан, Қарағандан, Шымкенттерден кебатат халықтар. Көреміз қалай қинап кеп жатқандар оқсердің. Шынайы, шынымен де оқсердің еңбектерін бағалауымыз керек. Оқсер шынымен де жақсы заттарына кеп бізге халықтар ұсынып жатыр. Сауда алаңына облыстық ауыл шаруашылық басқармасының ұйымдастыруымен 40 шатыр орнатылды. Облыстан 80-ге тарта шаруа қожалығы өз өнімдерін саудалады. Оған қоса Қарағандынан Нәтиже, Евразиан Фудс, Тұлпар сияқты өнім өңдеуші кәсіпорындар да бар. Жәрмеңкеде жалпы 556 тоннаны құрайтын азық-түлік саудаланды. Астанаға 228 миллион теңгенің өнімі жеткізілген. Бүгінгі күн осы жәрмеңкеге барлығы 93 тоннада ет алып келген. Жалпы шаруашылықтар 93 тонна ет, 15 тоннадай сүт өнімдері, 360 мың дана жұмыртқа кеп отыр, 350 тонна картошка, 75 тонна көкөніс өнімдеріне кеп отыр. Инана туған таңның ау, құшағында. Ауыл шаруашылық жәрмеңкесі аясында бауырсақ пен қымыз фестивалі, сондай-ақ Қарағанды облысының шығармашылық ұжымдарының концерттік бағдарламасы ұйымдастырылды. Астаналықтар жәрмеңкеден қалаған тауарын сатып алғанына дән риза. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында рухани жаңғыру жобасы аясында халық әртісі Тілектес Мейрамовтың 70 жылдық мерейтой аталып өтті. Актердің өзі «Қардағы көгершіннің ізі» атты итальяндық драманы алғаш қазақ тіліне аударып, халық назарына ұсынды. Басты кейіпкерді мерейтой иесі өзі сомдады. Спектакль көрермендердің ыстық ықыласы мен үлкен бағасына ие болды. Драманың негізгі мәні әрбір көрерменге атананың алдындағы перзенттік парыздың бар екенін паш ету. Тілектес Мейрамовтың мұндағы сомдайтын рөлі кәрілік жеңген ер адам. Ол өзінің жалғыз баласына керек болмай қалғанын түсінгенде, өз еркімен қарттар үйіне кетуді қалайды. Күйзеліс сәттерінде әлдеқашан қайтыс болған әйелімен сөйлесіп, өткенімен өмір сүреді. Мен енді өз басымда мындай қиындық, мындай тағдыр болған жоқ, бірақ дегенмен де өз мамандығым сол болғаннан кейін кейде жүректен өткізуге келетін тұстар болады. Репетиция барысында жүрегіміздің қозғалған кездері де болды, жылаған кездеріміз де болды. Бірақ оның бәрін артта қалған дүние. Тілектес Мейрамов Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, бірнеше атақ дәрежелердің иесі, республикалық және халықаралық сайыстардың жүлдегері. Еңбек жолын Қарағанды театрынан бастаған. Қазіргі таңда кино және театр актері Астанадағы Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық музыкалық драма театрында қызмет атқарады. Сондай-ақ Қазақ ұлттық өнер университетінің профессоры, талантты өнерпазды қолдауға белгілі режиссер Талғат Теменов келді. Тілектес өзі тұйық адам. Мен Тілектес туралы Айқын газетіне жаздым. Абай кезет, Қазақ өнер кезет, Қамыш кезетті үндемес дейтін үлкен портрет жаздым. Содан көрер жаңағы оқырман өз оқиды деп үміттенем. Тәрбиелік мәні бар дүниелерді театр әртістері жоғары шеберлікпен сомдай білді. Қойылымның шешуші сәттерінде көрермендер көздеріне жас алып, өнер майталмандарына қошеметпен алғыстарын білдірді. Фатима Құлтаева, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дұрыс тамақтану, денсаулық кепілі. Қарағандыда салауатты тамақтану бойынша шеберлік сабақ өтті. Литвадан келген дәрігерлер балалар мен ересектердің тамақтану мәселесін көтерді. Игі шараны «Здоровые калории» компаниясы ұйымдастырған. Бүгінгі таңда асқазан аурулары белең алуда, бұған пайдалы әрі уақытылы тамақтанбау себеп екені белгілі. Ендеше артық салмақтан арылып, салауатты өмір салтын ұстанғыңыз келсе, маман кеңесіне құлақ түру керек. Осыған орай қалалық нөмір 3-ші емханада дұрыс тамақтануға арналған шеберлік сабағы ұйымдастырылды. Оған арнайы Литвадан дәрігерлерді шақыртқан көрінеді.
Семіздік бұл үлкен мәселе, нағыз індет деуге болады. Маман ретінде біз май үлесі аз диетаны ұстануға шақырамыз. Семіздіктің басты себептерінің бірі қант пен көмірсутектерді шамадан көп мөлшерде тұтыну. Азаматтар ең алдымен семіздіктің түбі жамандыққа келетінін түсіну керек. Ол жүрек қан тамырлары ауруына, депрессияға, ұйқының бұзылуына, қан қысымының көтерілуіне және диабетке әкеп соғады. Финиковый, тоже на финиках, очень легкий. Вот мы здесь представляем все диетическое. Шара аясында дәргерлерге кондитерлік өнімдер ұсынылды. Оларды дайындау барысында ұн, қант және май қолданылмаған. Мәселен, стақандағы медовый торты әдеттегідей 400 емес 130 калориядан тұрады. Сондай-ақ жеткіншектерін дұрыс тамақтануын мектеп мұғалімдері ғана емес, ата-аналары қатаң қадағалауы керек. Себебі семіздік үлкен дертке шалдықтыруы мүмкін, дейді мамандар. Мектептерде балалар көбінесе фастфуд тамақтарын жейді. Әрине, олар артық салмақ ұшы кішкентай езінен бастап, олардың артық салмақтары ұшы бола береді. Тәтті жеген жақсы көреміз, торттардың барлығын диеталық қылдыруға болады. Ішіне қантын аз салып, мысал онын аз салып. Ағзаға пайдалысы ақуыз, ол үшін тұтынатын ас тізіміңізді ботқа, ет, жұмыртқа, көкеніс және жеміс жидекке толтырған абзал. Мұндай кеңесті дәрігер айтты. Тағы бір ескертетін жайт, тек дұрыс қана емес, уақытылы тамақтанған жөн. Ажарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда ресейлік эталон меха тоңдар жәрменкесі жалғасуда. Сырт киімдердің өлшемі мен үлгісі сан алуан, сапасы жоғары, ал бағасы қол жетімді. Ескі тонынды әкелде жанасына женілдік ал. Мұндай науқан эталон меха тондар жәрменкесінде бастау алды. Осылайша сатып алушылар 100 мін тенгеге дейін женілдікке е болады. Пятигорск қаласынан әкелінген тондар санының көптігімен алуан түрлігі өз алдына өндірушілерін сапасы да жоғары. Жарасымды қысқы киім таңдауға білікті сатушылар қол үшін беруде. Қала тұрғындары үйде бірнеше жыл жатқан тондарын алып келіп, жаңасына жеңілдік алады. Мұнда сырт киімнің түрлері мен өлшемдері өте көп. Сондықтан нәзік жандылар әдемі әрі сапалы тонға ие бола алады. Дұрыс таңдау жасауға біз әрдайым көмектесеміз. Тері өнімдеріне сұраныс бикештер тарапынан қашанда басым болған. Сән қойлар үшін бұл таптырмас базарлық. Мұнда ан терілерінен тігілген тондардың алуан түрлерін табаласыз. Қыстың қамын ертерек ойлаған жұрт бұл жәрменкеге ағылуда. Қала тұрғыны Гүлфайру Сағатқызы жәрменке жайында жарнама арқылы естіп келгенін айтады. Мен бұл жерге жарнама арқылы келдім. Бүйірге табарлардың түрлері мен сапалары бәрі маған ұнады. Қарағандылықтардың барлықтарына осында келіп, қол жетімді тондарды алуларына кеңес беремін. Тондар жәрменкесі қазанын 14-не дейін жалғасады. Егер қиялыңыздағы сырт киімге қол жеткізгіңіз келсе, Жауынгер интернационалистер көшесі 31 мекен жайы бойынша Азия сауда орталығына асығыңыздар. Эталон меха жәрменкесі бірінші қабатта орналасқан. Ажарқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.